Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін осындай әдемі, ауызға салғаннан еритін торт дайындайтын боламыз. Бұл торттың ерекшелігі ешқандай сливки, творожный, сыр қоспай-ақ барлығымызға қолжетімді ингредиенттерден дайындалады. Ыдысқа 2 жұмыртқамызды шағып алып, үстінен шекер салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Міне бізде осындай масса пайда болу керек. Қатығымыздың үстінен 1 қасық сода салып 1 минуттай араластырып тұрамыз. Видеодағыдай реакция пайда болғаннан кейін барып саламыз. Сұйық майды құямыз. Сұйық майды құйып болған соң тағы да миксерлеп аламыз. Ұнымызға 3,5 ас қасық какаоны араластырамыз. Ұнымыздың жартысын салып, жақсылап миксермен араластырып аламыз. Барлығы араласқаннан кейін қалған жарты бөлігін салып жібереміз. Тағы да миксерлеп аламыз. Формамызға фольганы осылай орналастырып алып, барлық шетіне май жағып шығамыз. Қамырларды мен өзіме ыңғайлы болу үшін теңдей етіп 4 ыдысқа бөліп алдым. Қамырларымызды формаға саламыз. Жақсылап жайып 120 градуста 10 минут пісіріп аламыз. Мен пайдаланған форманың өлшемі 26 сантиметр. Мінекей корждарымыз дайын. Енді тарелканың көмегімен шеттерін тегістеп аламыз. Осы шеткі кесілген бөліктерін мен целлофанға салып, оқтаудың көмегімен майдалап алдым. Және оны қазір тортымыздың бетіне және шеттеріне сеуіп шығатын боламын. Оқтаумен немесе блендерға салып жіберсеңіз де болады. Ал крем үшін мен сметан және варенканы пайдаландым. Екеуін ыдысқа салып жақсылап миксерлеп аламыз. Дайын болған кремімізді корждарымызға жағып шығамыз. Дайын болған тортты тоңазытқышта 1 күн қалдырамыз. Мінекей біздің тортымыз дайын. Видео ұнаса лайк басыңыз, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.